Қайырлы күн. Бүгін біз отбасылық зорлық-зомбылық туралы сөйлесеміз. Біздің талқылау әйелдер істері жөніндегі ұлттық комиссияның қолдауымен өтуде. Мен Азиза Шужеева және әріптесім Айгүл Естайқызы талқылауға модераторлық етеміз. Бүгін студиямызда белгілі құқық қорғаушы, президент жанындағы әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі ұлттық комиссия төрайымының орынбасары Салтанат Тұрсынбекова және Астана қаласы полиция департаментінің инспекторы Гүлмира Шрахметова. Құрметті көрермендер, біздің YouTube каналымызға жазылыңыздар. Осы тақырыпқа байланысты өз ойларыңызды каналдың астындағы пікірге жазуларыңызға болады. Келешекте біз сіздердің пікірлеріңіздің барлығын жинақтап, сұрақтарыңызға жауап береміз. Бірінші сұрақтан бастайық. Қазақстандағы тұрмыстық зорлық-зомбылықтың ауқымы қазір қандай? Біз қазір бұқаралық ақпарат құралдарынан соңғы кезде жиі оқып естіп жүрміз зорлық-зомбылық фактілері туралы неше түрлі жаман жаңалықтарды. Сондықтан да осы ауқымды қалай деп бағалайсыз, Салтанат ханым? Сұрағыңызға рахмет. Ауқым деген кезде бізде көбінесе статистикаға жүгінеміз. Жыл сайынғы әйелдерге отбасылық тұрмыстық зорлық-зомбылық қаншалықты өсуде деп. Жалпы енді мен уже неше жылдан бері өзімнің пікірім, мен қазіргі беріліп отырған статистикаға толық өзімнің сенімім жоқ. Сол себепті мен онымен осындай бір талдау жасау кезінде, егер біз өзіміз нақты сол сандарға сүйеніп отырып талдау зерделеу жүргізсек, мүмкін оған мен нақты айта алар едім. Қазір мен ол статистиканы тікелей эфирде міне қазір төмендеп жатыр деп полиция органдары бүгін осы 2022 жылға қарағанда 2021 жылға қарағанда 2022 жылы бірнеше пайызға төмендеді деген сандарды беріп отыр. Бірақ енді әлеуметтік желілердегі күнделікті түсіп жатқан ақпаратқа қарайтын болсақ, жалпы халықтың арасындағы осы мәселе бойынша пікірлерін жинақтайтын болсақ, өкінішке орай әлі ол проблеманың шешілмегені түбегейлі, сонымен қатар азаймағаны да белгілі болып отыр. Өйткені бірқатар мәселелерді осы ұлттық комиссия, отбасылық және әйелдер жөніндегі және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі комиссияның назарында бірнеше жылдан бері осы мәселе тұр. Сонымен қатар біз осы алдындағы заңды дайындауға атсалысқанбыз. Сонымен қатар өңірлермен жұмыс істеп, бүгінгі күні осы мәселені ай сайын десек те болады, осы мәселені көтеріп, әр комиссия мүшесіне күнделікті 24 сағат түннің өзінде де хабарласып, звондап бір деректер түсіп жатады. Фактілер бойынша, солар бойынша да біз жұмыс істеп жатырмыз. Әрине алдымызға қойған үлкен жұмысымыз бар. Осы биылдың ішінде сол заңнамаларға, бірқатар заңнамаларға өзгерістер енгізіп, практикалық жұмысты жергілікті атқарушы органдардың жұмысын өткізу, оны енді қазір осы сұхбат барысында жекелеп айтатын болармыз. Бірақ статистикаға келетін болсақ, менің өзімнің жеке ойым, бұл зорлық-зомбылық азайған жоқ. Гүлмира ханымға сұрағым бар. Отбасындағы зорлық-зомбылықтың себептері қандай? Неліктен адамдар жақындарына ауыр зиян келтіреді? Ең бірінші кезекте біз жүргізетін талдауларға сүйеніп айтатын болсам, ол көбінесе ішкіліктің кесірінен орын алады. Біріншіден, екіншіден әлеуметтік жаңағы аз қамтылу, кем қамтылу, несиенің көптігінен, қаражатты жеткізе алмауынан, отбасында ұрыс-керіс, жанжал туады. Соның себептері ары қарай қасақана денсаулыққа зиян келтіру баптарына алып келеді. Не ол жеңіл түрде, не орташа түрде, кейбір жағдайларда жаңағы ауыр зиян келтіру баптарына келеді. Ол ауырдан ары қарай өлімге ұштасып жатқан жақтарда жоқ емес. Енді бұл бірінші жағы. Екінші жағы, жалпы қоғамда отбасы құндылықтарды дәріптейтін, насихаттайтын
нәрселердің қазір кең жайылып бара жатқанын көріп отырмыз. Мысалы, жаңағы отбасындағы дұрыс қалыпты өмір салтын біз көп жағдайларда көре бермейміз. Әлеуметтік желі болсын, бұқаралық ақпарат құралдарынан көрсек те, мысалы, резонансты жағдайларды көреміз, жаңағы әйелін өлтіріп тастапты, балалардың көзінше ұрып жатқаны, немесе бағалап тұрып жатқаны. Қоғамда осындай агрессияның көбейгеніне біз сіздермен куәгер болып отырмыз. Былайша айтқанда профилактикалық ақпарат жоқ дейсіз ғой. Біз негізінде қазір полиция болсын, осы құқық қорғау саласының қызметкерлері біз салдармен күресіп жатырмыз. Негізгі қоғам болып, осының алдын алуына бағытталатын шараларды, нақты, мақсатты бағдарламаларды жүзеге асыруымыз қажет. Жүйелі түрде. Осы зорлық зомбылықтың факторлары деген кезде бұл құқықтық сауаттылығының төмендігі, сонымен қатар мәдениет мәселесі де өте жаңағы рухани байлығы, Гүлмира өте дұрыс айтып отыр. Ол үшін халықтың арасындағы мәдениетті көтеру керек дейміз. Ол жалпы отбасында болсын, қоғамда болсын, агрессия деп жатамыз ғой. Жаңағы агрессияның өзі, ол тек қана отбасында емес, жалпы қоғамның ішінде өте өсуде. Сол себепті ол енді қоғамдағы адамдардың бәрі бір отбасының мүшелері ғой. Сол үшін бұл жерде мәдениет мәселесі. Оны не үшін мен айтып отырмын? Өйткені егер бүгінгі қолданыстағы заңға келетін болсақ, соның ішінде осы мәдениет және спорт саласындағы министрлік, одан кейін олардың жергілікті жаңағы басқармалары ма, олар профилактика субъектілерінің арасында жоқ. Жалпы 2009 жылы тұрмыстық зорлық зомбылықтың алдын алу профилактикасы туралы заң қабылданған болса, міне бүгінгі күні 12 жыл өтті. Содан бері, мысалы, Министерство культуры и спорта, жаңағы спорт және мәдениет министрлігі дейміз, сол субъекттің ішінде жоқ. Ал егер халықтың мәдениеті деп атсақ, бір-біріне қарым-қатынасы, мейірімділігі, енді көп нәрсе соған да байланысты ғой. Бүгінгі күні, мысалы, талдау жүргізу барысында, бұрын осыдан, енді мен өзім мектепте оқып жүрген кезде біз ауылдағы, кәдімгі шалғайдағы ауылдағы библиотекалардан қандай кітаптарды алып оқитын едік. Бүгін мысалы енді бәрі интернетте, бала интернетке кіргеннен кейін ол міндетті түрде классиктерді оқымайды. Ол кәдімгі ойындарға барады, тағы басқаға барады. Сол үшін мәдениетке екі есе көңіл бөлуіміз керек. Содан кейін мысалы мынау әділет министрлігінің заңына сәйкес сол жерде олардың міндеттерінің бірі болып табылатын ол осындай халықтың арасындағы құқықтық сауаттылықты арттыру. Сол жұмысты жергілікті атқарушы органдардың арасында үйлестіру керек. Ол үйлестіріліп жатыр ма қазір? Әкімдіктердің арасында неліктен? Олардың міндетінде тұр. Бірақ мынау профилактика заңының ішінде ол субъектілердің ішіне кіріп тұрған жоқ. Әділет министрлігі мен оның жергілікті жаңағы департаменттері. Яғни әкімдіктер профилактика жасап жатыр ма, жасап жатқан жоқ па, оны ешкім қадағаламайды. Заңға сәйкес жұмыс істеп жатыр ма, индикатор жоқ қой дейсіз ғой, Не болмаса, егер жаңағы әлеуметтік салаға келетін болсақ, әлеуметтік саладағы органдар, не болмаса білімі жоқ болса, білім саласындағы, денсаулық болса, жаңа больницаларға бару керек болды. Олардың өзара үйлестірім, жаңа қарым-қатынас жасайтын өзара жаңағы біріншіден нормативтік акт жоқ, регламент межведомственного взаимодействия деп атамыз, олардың өзара қарым-қатынас жасайтын актысы тек әйелдерге қатысты 2001 жылы жаңағы өкіметтің постановлениеде было. Қаулысы. Өкіметтің қаулысымен қабылданған 2001-де. Міне санап көріңіз қанша жыл өтті. Сол жылдардың ішінде 2018 жылыма бір рет өзгеріс, ол да болса жаңағы анықтама аппаратына кіргізілген понятийный аппарат дейміз ғой, сол жерге ғана. Содан бері өзі 4-ақ пункттен тұрады, жалпылама жазылған. Сонда басқа ондай құжатта жоқ, ол қарым-қатынаста жоқ соның ішінде. Сонда көбінесе біз жаңағы заңды қатаңдату керек деген кезде
бізге құзырлы мемлекеттік органдар, оның ішінде жаңағы ішкі істер министрлігі профилактиканы күшейту керек дейді. Сонда сол заңды қабылданғаннан бері 12 жыл өтіпті. Сол 12 жылда біз профилактиканы қалай күшейттік? Осы мәселелер неге көтерілген жоқ? Кеше заңға қарсы шыққан, сөзімді айтып болайын, кеше заңға қарсы шыққан мысалы бір топ азаматтарымыз бүгінде соны таратуда. Осыларды юрист екен, неге осыларды айтпайды? Ол жерде ешқандай баланы тартып алу, не болмаса бір қандай да отбасын айырылыстырып жіберу, ол мақсат жоқ. Мақсат отбасын біріктіріп, қайта сол отбасына жәрдем беріп, сол отбасында ешқандай жанжал, ұрыс керіс болмасын деген мақсат. Ал енді соның алдын алу үшін біздің құзырлы министрліктер нақты жұмыс істеу керек. Ол жұмыс істеу үшін олардың нақты міндеттері жазылу керек. Ал енді сол міндеттер жалпы жоқ болатын болса, онда кімнен сұраймыз? Осы өткен 12 жылдың ішінде, мысалы 2009-да қабылданды, міне 23 жыл болып тұр. Бірнеше өзгерістер ішкі істер министрлігінің бастамасымен кіргізілді, бірақ енді осы мәселелер қалып кетті. Сол үшін, мысалы, жаңағы Гүлмира дұрыс айтады, көбінесе полиция органдары оқиға болғаннан кейін келіп, жаңағы оны қамау, жауапкершілікке тарту мәселелерін қарастырады. Ал әлеуметтік органдарға келетін болса, айтып отырмын ғой, жаңағы білім органдары, білім беру органдары, олар біз енді ата-ананың отбасына бармаймыз ғой дейді. Біздің баланы оқытумен ғана шектеледі. Больницаға келген кезде, дәрігерлерге, жаңағы медицина саласына келгенде, егер әйел қандай да бір жарақат алып келсе ғана, өзі сұранып келсе, сол кезде ғана жәрдем береді. Сонда жергілікті атқарушы органдар, әкімшілік, кім жауап береді? Сол жерде кімнен сұраймыз? Bir ғана хатшы бар. Біздің мынау әйелдер істері, отбасылық демографиялық саясат жөніндегі комиссия жергілікті әр өңірде бар. Әр облыста бір комиссия бар. Сол комиссияның ішінде бір 20 адамдай болады. Бірақ олар әр саладан ол консультативтік орган, консультативтік кеңестік орган. Олардың мүшелері айлық алмайды, олар тек қана осы мәселелерді көтеріп, қоғамдағы пікірді жинап, соны талқылап, соны мемлекеттік органдарға нақты шешімдерін алып, қоғамнан жинаған пікірлердің бәрін мемлекеттік органдарға келіп, заңдарға өзгерістер, енді мынау комиссияның өзінің мақсаты сол. Ал енді құзырлы органдар ол жерде жұмыс істеу керек. Құзырлы орган жұмыс істеу үшін оның міндеттері нақтылану керек, оның жауапкершілігі қарастырылу керек. Одан кейін, жаңа сіз өте дұрыс айтып отырсыз, Айгүл ханым, әр облыста оның 5 жылдық алдына қоятын жоспары бар. Ол план развития территории ПРТ дейміз. Ол жаңағы өңірлерді дамыту бағдарламасы. Оның ішінде талдау жүргізіледі, көрсетіледі, одан кейін бюджет нақтыланады, индикаторлар. Көрсеткіштер көрсетіледі. Мысалы, отбасылық саясатты іске асыру барысындағы іс-шаралардың нақты индикаторлары ол жерде жоқ, көрсеткіштер, ол бір. Одан кейін, Азиза, өте дұрыс айтасыз, жаңағы бюджетке келетін болсақ, бізде бюджет соған өте бірге байланысты да. Егерден көрсеткіштер нақтыланған болса, отбасылық жағдай бойынша мынандай көрсеткіш деп. Егер бюджетті жаңағы қаржыны бөлу үшін жалпы бір ауылдың, бір ауданның халқына сол жерді толық бағалап, нақты не керек екенін, ол үшін адамдардың арасында, елдің арасында жүріп, солардың сұраныстарының бәрін талқылап, солардың халықтың арасында жүріп, одан кейін барып, қандай службаларды, орталықтарды біз ашуымыз керек. Оған қанша қаражат кетеді? Жалпы сұранысқа сай болу керек, адамдардың сұранысына. Сол кезде президентіміз біздің алдымызға қойып отырған сөзбен емес, іспен нақтылау керек. Әрбір істеген іс әрекетіміз мақсатты болу керек. Ол жаңа өзіңіз айтқандай халықтың сұранысына сай келу керек. Олар халықтың бүгінгі айтып отырғаны не? Біз депутаттарды сайлап отырмыз. Біз жаңағы налог төлеп отырмыз. Неге біздің жағдайымыз шешілмейді дейді. Мысалы, осындай тұрмыстық зорлық, зомбылық көрген адамдардың, полиция органдарында болсын, әлеуметтік салада болсын, біз нақты көмек көрмей отырмыз. Бізге құқықтық
көмек берілген жоқ деген талай біздің комиссияға, ұлттық комиссияға талай осындай бір арыздар келіп түсіп жатыр да. Сөзіңіз аузыңызда, вот жергілікті органдарда, әкімдіктерде, министрліктерде осы жұмыс жүйелі болу үшін, оны қадағалау үшін, оған арнайы жаңағы өзіңіз айтқанда индикатор бойынша мемлекеттен қаржы бөліну үшін, бір-екі ауыз сөзбен айтқанда мемлекет не істеу керек? Бірінші, екінші, үшінші деп айтсам. Арнайы дербес, егер акиматтарға келетін болсақ, әкімшілікке келетін болсақ, арнайы дербес басқарма, отбасылық басқарма құрылу керек бір. Екінші, өңірлердің даму бағдарламасына нақты көрсеткіштер кіргізілу керек. Үш, бюджетте бөлек, егерден жаңағыдай басқарма пайда болса, бюджетте бөлек жаңағыдай қаражат қарастырылады. Программа, подпрограмма дейміз ғой, бюджетная программа. Сол пайда болады. Үшіншіден, жаңағы үкіметтің қаулысымен мына мемлекеттік органдардың арасындағы қарым-қатынасты реттейтін нақты регламент үкіметтің қаулысымен бекітілу керек. Ол іске асырылу керек. Одан кейін бізде дағдарыс орталығы дейміз. Әр ауданда дағдарыс орталығының қажеті жоқ. Өйткені бізде міндетті түрде әр ауданда болып жатпайды. Бізге бар күшімізді сондай жағдайға келтірмеуге тырысуымыз керек. Ол үшін біз әр ауданда жаңағы психологиялық сүйемелдеу орталықтарын ашуымыз керек. Профилактика жасайтын, отбасын қолдайтын орталықтар. Соның ішіне бәрін қамтуымыз керек. Балалар, әйелдер, керек болатын болса ер азаматтардың проблемалары, жаңағы қариялардың проблемалары. Ол міндетті түрде, мен ойлаймын, бұл әлі күнге дейін КГУ болу керек. Коммуналдық мемлекеттік орган болу керек. Осы айтып отырған мәселені шешуге мүмкіндік бар. Одан кейін әр облыс өзінің функционалдық талдауын жүргізу керек. Мысалы, мынау білім саласындағы мемлекеттік басқарма ол не істеп отыр? Оның начальник управления образования дейміз. Жаңағы басқарманың басшысының міндеттерін қарау керек, оның ережесін қарау керек. Сол управленияның, басқарманың ережесін талдап, соның ішінде көрсетілген ба, балдардың құқықтарын қорғау, отбасылық саясатты қамтамасыз ету, іске асыру. Одан кейін соның басшысының міндетіне кірген ба, оның жауапкершілігі қалай қарастырылған? Міне соның бәрін заңға кіргізу керек. Сол кезде ғана біз аузымызды толтырып, міне профилактика бізде күшті. Бізге заңды қатаңдату керек емес деп айта аламыз. Ал бүгінгі күні заң қатаңдатылу керек. Тұрмыстық зорлық зомбылыққа қарсы заңның талқыланғанына 1-2 жыл болып қалды, иә? Бір топ заңды қатаңдату керек дейді, қоғамда бір топ оған қарсы шығады. Заң ақыры әлі қабылданған жоқ. Әлі талқылаулар жүріп жатыр, әлі қабылданған жоқ. Қабылданбауына және жаңағы әйелін баласын ұрып соққан, өлтірген ер азаматтарға қарсы заң неге қатаңдатылмай жатыр? 2,5 жылда өкінішке орай біздің жаңағы тарқатылған депутаттық корпусымыз соге қабылдаған жоқ. Жалпы заң қарау несі екіге бөлінді. Бірінші ол отбасылық институтты нығайту туралы өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң мәжіліске кірді, бірақ жұмыс тобы құрылып, оны талқылау басталынған жоқ. Сол күйінде замороженном состояние дейді ғой, сол күйінде қап кетті, өкінішке орай. Бірақ оның ішінде алдыңғы сіз айтып отырған заңда қоғам қайраткерлері, құқық қорғаушылар, адвокаттар, бірқатар қоғам белсенділері жаңа заң қабылдану керек деген талап қойып, сол жаңа заңнаманы дайындап, соны мәжіліске апарып, сол жерде талқыланған. Жаңа заңмен, толықтырулармен енгізулердің айырмашылығы неде? Егерде біз жалпы қоғам ұсынып отырған өзгерістер 50%-дан асатын болса, заңның текстінің, онда жаңа заң қабылдану керек. Егер 50%-ға жетпесе, онда өзгерістермен талқыланулар. Ұсынылған заңның ішінде басынан бастап аяғына дейін қазіргі қолданыстағы заңда 26 бап болатын болса,
мынау қоғам ұсынған, оның ішінде жаңағы белсенділер, дағдарыс орталықтарының өкілдері ұсынылған заңда 56 бап болды. Сонда осы жаңағы біз айтып отырған проблемалардың бәрі толық әр баптан нақтыланды. Жаңағы білім саласындағы не істеу керек? Өкінішке орай оны бұрмалап, осы күнге дейін бұрмалап келе жатыр. Жаңа сізбен енді осы біздің тыңдармандарымыз естіп отырған шығар. Қалай ойлайсыздар? Жаңағы айтылған әкімдік жұмыс істеу керек, отбасына жәрдем беру керек, халықтың құқықтық сауаттылығына әділет органдары жәрдем беру керек. Сонымен қатар жаңағы спорт, мәдениет саласындағы органдар халықпен, ауылдағы халықпен жұмыс істеу керек. Осының бәрі заңға кіру керек па, кіру керек емес па? Егер сол рас болса, мемлекеттік органдар халық үшін жұмыс істеу керек дегендігі рас болса, онда неге сол топтың юристтері осыны айтпады? Құрметті көрермендер, Салтанат ханымның сұрақтарына жауаптарыңызды және пікірлеріңізді біздің каналдың астындағы пікір жазатын жерге қалдырып, өз пікірлеріңізді білдірсеңіздер болады. Гүлмира ханым, сіздің қандай ұсыныстары бар? Жалпы жаңа Салтанат Бархатовна енді бұл салада бірінші жыл емес, өте жаңағы тәжірибесі мол маман ғой, бұл кісінің айтқан сөзінен артық алып қосар жоқ. Бірақ дегенмен де біз көбінесе болған жағдайды сонымен күрескенше, ауруды емдегенше аурудың алдын алған дұрыс қой. Соған баса назар аударуымыз керек негізінде. Мысалға, көп әйелдер білмейді өздерінің құқықтарын. Мысалға, үйінде ер азаматы оны ұрып соқса, ол не істеуге құқылы? Соны бір-екі ауыз сөзбен айтып берсеңіз. Енді егер қандай да бір жағдайда әйел адам зорлық-зомбылыққа душар болған болса, бірінші кезекте қорықпай, өйткені көп әйелдер қорқады. Қорықпай, жаңағы сенім телефондар бар, республикалық сенім телефондар бар, жергілікті тұратын жердің өзінің барлық әйелдерді зорлық-зомбылықтан қорғау бөліністері бар, сол жердің сенім телефондар бар. Мен енді бүгін эфирді пайдаланып айта кетейін, Астана қаласында 71-60-63 нөміріне хабарласу арқылы сіз толық ақпарат ала аласыз. Полицияға хабарласуға болады? Полицияға. Одан кейін жаңағы денеңізге қандай да бір жарақаттар келсе, өміріңізге, денсаулығыңызға қауіп төніп тұратын болса, онда қорқудың тағы да қажет жоқ. Бірден 102-ге хабарласып, болған жайтты толық айтып беру керек. Сосын 103-ке жедел жәрдем шақыру керек. Одан кейін қорғау нұсқамасы деген бар, заң талабы. Ол сізді 30 тәуліктің ішінде, яғни 1 айдың ішінде сіз қорғауда боласыз. Оның өзінің бір шектеулері бар. Мысалы, агрессияға қатысты сізбен сөйлесуге, телефон арқылы, ауызша, аңдуға, ізіңізге түсуге, қорқытуға, осының барлығына тыйым салынады. Бұл сізге ғана емес, сіздің қасыңыздағы кәмелеттік жасқа толмаған балаларға да қарастық. Енді қорғау нұсқамасының талаптарын бұзатын жағдайда, онда Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 461 бабы бар. Сол бойынша жауапкершілікке тартылады. Сосын кез келген зорлық-зомбылыққа ұшыраған әйел адам ол мемлекеттің қорғауында болатынын ұмытпау керек. Бұл жерде сіз өз проблемаңызда жалғыз емессіз, сізге көмектесетін мемлекеттік органдар, үкіметтік емес ұйымдар, тіпті қоғам болып көмектеседі. Жалпы қоғамда, басқа қалалармен салыстырып айтсақ, мысалы, Астанада азаматтық позициясы жоғары. Бізге көршілер хабар беріп жатады. Осындай пәтерде баланың айғайлаған дыбысы, әйелдің жылаған дыбысы естіледі. Келіңіздер, тексеріңіздер. Біз барып тексереміз, кейбір жағдайларда факті расталып жатады. Онда жаңағы құқықтық тұрғыдан барлық іс-шаралар жүзеге асады. Астана мен Алматы қалалары әрине мәдениет басқа шалғай ауылдарға қарағанда жоғары. Ал мысалға шалғай ауылдарда ерлері әйелдерін ұрып соғып, оларды инвалидтік жағдайға келтіріп, немесе өлімге апарған жағдай фактілерді бұқаралық ақпарат құралдарынан қазір көп жиі оқып жүрміз. Осы ерлердің әйелдерге қарсы агрессиясы, яғни ер азамат өзінің үйдегі келіншегін ұрып соғуына болады деген ол біздің салт дәстүрімізде бар. Әйелдер егер үйлерінде ұрыс болып жатса, ерлері сондай қысым зорлық көрсетіп жатса, үндемеу керек, шыдау керек деген қоғамда сондай сана сезім қалыптасқан.
Енді бұны көп адамдар біздің салт дәстүріміз солай, қыздар, әйелдер шыдау керек деп айтады. Сіздер осы жөнінде не ойлайсыздар? Қоғамның Жалпы санасы. дәстүрдің озығы бар, тозығы бар. Қазір біз құқықтық мемлекетте өмір сүріп жатқандықтан, кез келген адамның құқығы бұзылмау керек, бостандығы сақталу керек. Енді заң бізде адамдардың құқықтарын, теңдік принципін, әділдік принципін, гумандық принциптерді жариялап қойдық қой. Сондықтан жаңағы ешбір адам азаптауға, ұрып соғуға түзбеу керек. Көбінесе қоғамда жаңағы сіз айтқан сұраққа байланысты қыз балаларды былай тәрбиелейді. Сен басқа үйге келін болып барасың. Сол үйдің тұрмыс тіршілігіне шыдап, сол үйдегі қалыптасқан ережеге кіріп, сөйлейтін болса, ұрсатын болатын болса, ұратын болса, шыда деп айтады. Біз ол жерде шыдағанмен, ар жағында оның арты қылмысқа апарып жататын, адамнан айырылып жатқан жағдайларымыз бар. Сондықтан біз ұл баланы тәрбиелегенде, қыз баланы тәрбиелегенде құқықтық сауаттылықты дұрыс беруіміз керек. Ал осы құқықтық сауаттылық жөнінде жаңа сіз, Салтанат ханым, айтып өттіңіз, арнайы министрлік осы құқықтық сауаттылықты көтеру керек дедіңіз, халық арасында. Бұл жерде жаңа өте көп нәрсе, көп не байланысты ғой. Әрине, мынау үш тарапты бөлеміз ғой біз, мемлекет, оның ішіндегі мемлекеттік органдар бәрі соған кіреді. Оның өзінің ресурстары бар. Екінші ол қоғам. Бүгінгі мына НПО-ларымыз, қоғам белсенділері. Үшінші бір жалпы отбасы, не болмаса бір адамның, әр тараптың өзінің міндеті мен өзінің жауапкершілігі бар. Әрине, біз отбасынан, ата-анадан баласын тәрбиелеуде, жаңа дұрыс тәрбие беру, дұрыс қарау, оның денсаулығына қарау деп, оның міндеті жалпы заңдарда қарастырылған, жауапкершілігі де қарастырылған. Мына қоғамдық біздің неше түрлі ұйымдардың қазіргі даму барысында біз оларға енді үкімет те жәрдем беріп жатыр. Қаражат бөлінеді, гранттар бөлінеді, неше түрлі. Оларды өздерінің жаңа бір салада өзінің бір мәселелерін ашық айтып көтеріп жүр. Енді бұл үш тарапта өзінің міндеттерін бірдей атқару керек. Жеке әр отбасының өзінің саясаты бар ғой. Мысалы, әр отбасы айтады, сен менің саясатыма кіріспе. Ішкі ережелері бар өздерінің. Жаңағы не үшін полиция органдары кейде теріс қарап кетіп қалады. Өйткені ер азамат шығарда әйелдерден қорқып, жаңа ұрылып жатса да, соғылып жатса да, шығып, сен бұл менің отбасымдағы болып жатқан жағдай, сен араласуға ешқандай құқың жоқ дейді. Не болмаса әйел келеді да, алдын жаңа 102-ге хабарласады, одан кейін ертеңіне барады да, ағайын туыстары келіп, сен олай қылма. Ең қорқыныштысы жаңағы педофилия фактілерін, инцест фактілерін, неше түрлі жаңа жасөспірімдердің, кәмелетке толмағандардың тиіспеушілігі, сексуалдық жаңа тиіспеушілігіне қол сұғатындай жағдайларға бүгін өкінішке орай ең қорқынышты жағдай сол. Сол кезде әйел кейде бас тартып, жоқ, бұл баланың фантазиясы деп кететін жағдайлар болып жатыр. Сонда, мысалы, 100 адам болатын болса, соның 60-ы өзінің арыздарын қайтып алады. Не себептен болады? Бізге енді құзырлы органдарға, комиссияға бір қолайлы болып отырғандай да, әйел алып кетті, бұл не істейміз, ол оның проблемасы ғой деп. Бірақ сол жерде ертең бірнеше уақыт өтпей жатып, бір қайғылы жағдай болып жатады. Кеше мысалы міне, осы Астана қаласында болған оқиға. Қандай қайғылы оқиға? Жақын арада 4 жасар баланы, өзінің енесін пышақтаған. Мысалы, сондай жағдайлардың алдын алу үшін біз міндетті түрде осы заңдарға тездетіп, созбалаңға салмай, тағы да депутаттық корпус келіп 2,5 жыл жүретін болса, онда тағы да бірнеше баланың өміріне біз қиянат жасаймыз. Ол біздің жауапкершілігіміз бүгінгі. Мен мысалы сол жауапкершілікті кәдімгі менің жаныма батады. Азиза ханым, өзіңіз де білесіз, қанша рет айтып жүрміз. Осы кейінгі жылдардың өзінде, әрине ата-ана жауапты. Бірақ ата-анамен бірге ата-анаға жәрдем беретін, оның құқықтық сауаттылығын көтеретін, сол нақтыламай, заңға кіргізбей, ол бүгін сол заңға кірмей тұрып та талай тіршілікті жасауға болады.
Өйткені жергілікті атқарушы органдардың заңына сәйкес бүгінде мүмкіншілік бар. Соны жаңағы управление дейміз, по делам семьи, не болмаса отбасы басқармасын құруға оның әбден мүмкіншілігі бар. Ол ешқандай заңға қарама-қайшы келмейді. Одан кейін оны құрар кезде, мысалы біздің пікіріміз, егер жаңа орган опеки попечительства дейміз ғой, қорғаныш жаңа органдары, олар бүгін білім саласына кіріп отыр. Соларды алып, сол жерден шығарып, бәрін біріктіру керек дейсіз ғой. Отбасымен айналысатын органдардың бәрін бір жерге біріктіру керек. Қатысты органдардың бәрін бір жерге жинаса, сонда қаржы талан-тараж болмайды. Ол бір. Жұмыс нәтижелі болады. Жұмыстары мақсаттаналып нақтыланады. Мақсатты болады. Сосын контроль болады. Одан Жұмыс кейін жасалды ол ма, жасалмады жерде ма? жауапкершілік болады. Сен отбасына жауаптысың, не бітіріп жатсың деп. Мысалы, білім саласының негізгі мақсаты ол білім беру. Солай ғой. Әрине, олар тәрбие, патриоттық тәрбие, тағы да басқа дегенге көңіл бөледі, бірақ ол екінші неде тұрады. Екінші кезекте тұрады. Денсаулық сақтау несіне барсақ, ол емдеу керек. Ол отбасындағы болып жатқан жағдайға әрине оларда профилактика жүргізеді, лекция оқиды, патронаждық жаңағы үйге барған кезде бір мәліметтерді жинап, деректерді беріп отырады. Бірақ олардың негізгі мақсаты емдеу. Полиция органдарынікі, егер құқық бұзушылық орын алған болса, соны қорғау, ұстау, қамау, жазаға, тәртіпке, сотқа беру. Бірақ әрине бұларды профилактика қылып, жаңа үймей жүріп, бір жаңа неше түрлі информациялық ақпараттық жұмыстарды жүргізеді. Алдын алу шаралары бұларда да, бірақ негізгі мақсат ол емес қой. Мысалы, біз қазір міне эфирге де шығып жатырмыз, мемлекеттік органдарға неше түрлі сұраныстар, оларды жиналысқа шақырып, осыларды нақты осы міндеттерді айтып отырмыз. Осы зорлық, зомбылық, жаңа сексуалдық зорлықтың артында біз әр комиссия мүшесі осы мәселелерді көтеріп жүр. Ішінде суициді бар, ерте жүктелік мәселесі бар. Жаңағы ішкілікке салынған, игроманияға салынған, осы мәселелерді, ажырасу фактілері, алимент төлемеу фактілері. Мен жасырмаймын, бірақ Аида Ғалымовна бүгінгі күні әрқайсымыздан жаңа 24/7 дейді ғой, сіздер халықпен байланыста болуларыңыз керек. Егер алдын комиссияның отырыстары 3 айда 1 рет болатын болса, қазір ай сайын. Әрқайсыңыз инициативамен керек болатын болса, өткен айда бәріміз бір өңірге барып, халықпен кездесіп, сол халықтың сұранысы қандай екен деп барып, сол жерлерге барып, сұхбаттасып, кездесулер өткіздік. Біздің беретін тексеріп, зерттеп, неше түрлі социологиялық жаңағы талдаулардың нәтижесінде біз рекомендация береміз. Ұсыныс қана бере аламыз. Біздің міндетімізге бізде мемлекеттік функция жоқ. Сол үшін арнайы жаңағы мен айтып отырған жастар және отбасы саясаты бүгінгі күні көп өңірлерде ішкі саясат басқармасының ішіне кіреді. Дағдарыс орталықтары әлеуметтік қорғау салаға кіріп отыр. Балдарды қорғау мәселелері, жаңағы отбасылық жаңағы комиссияның мәселесі ол білім саласында. Сонда әр салаға грант беру керек. Жаңа отбасы мәселесін көтеруге. Әр салада өзінің отчеты бар. Әр салада өзінің статистикасы бар, көрсеткіштері бар. Біз жаңа ізінен жүріп басын қосуымыз керек. Неге сенің айтқаның мына кісілердің айтқанымен келмейді? Неге сіздер бірлесіп бармайсыздар? Сол себепті бір осылардың бәрін сол басқармалардан шығарып, бір отбасылық басқарма құрса, сол отбасылық басқарма нақты жауап берсе. Заң керек емес дейді, өзгерістер кіргізу керек емес. Ол заңда баланы тартып алу, не психотроптық, неше түрлі дәрмек беру деген ондай жоқ ол заңда. Оны мен нақты айта аламын. Не болмаса сол бапқа сүйеніп, міне осы жерде осылай жазылған деп айтып көрсетіңіздер. Өтініш сіздерден, біз тағы бір рет қарайық. Ал енді сол заңның ішінде, мысалы, әлеуметтік тұрмыстық зорлық зомбылықтың бірде бір себебі әлеуметтік жағдай отбасының.
пәтерінің жоқтығы, жаңағы Қаражаттың жетіспеуі. қаражат жетіспеуі, жаңағы пособие, жұмыссыздық, осы мәселе дейміз. Осы салаға кім жауапты? Қай министрлік, қалай ойлайсыздар? Еңбек және әлеуметтік сала министрлігі. Вот сол заңда 14-ші жылы сол министрлікті алып тастаған, жойылған. Міне 14-ші жылдан бері неше жыл өтті? 7 жыл өтті. Сол министрліктің міндеті сол жерде жоқ. Ол дұрыс па? Неге соны юристтер жаңағы топтағы заң керек емес деген адамдардағы топтағы сол адамдар юристтері неге қоймайды? Сонда отбасына әлеуметтік саладағы жәрдем берудің керегі жоқ па? Сонда зорлық-зомбылықтың алдын алу үшін сол министрлікте жауап береді ғой. Міне осы мәселелер сол заңда, осындай мәселелер мемлекеттік органдардың міндеттерін нақтылау, осы мәселе тұр сол заңда. Олар жұмысты дұрыс атқару керек. Өте толыққанды түбегейлі пікір айттыңыздар. Біздің көрермендеріміз де атсалысып комментарийлерге өз ойларын жазады деген үміттемін. Біздің бұл эфир халықаралық әйелдер күні 8 наурыз қарсаңында шығады эфирге. Сондықтан да сіздерге сұрақ, әйел баласына бақытты болу үшін не қажет? Қазіргі таңда 21 ғасырда осы қазақ әйеліне не қажет деп ойлайсыздар? Менің ойымша, әйел бақытты болу үшін білім керек, біріншіден. Біріншіден өзіне сену керек. Өзіне сену. Мысалы енді бүгінгі күні осы кейінгі енді 30 жыл тәуелсіздік жылдары дейік, біраз қадамға Қазақстан жылжыды әйелдердің құқықтарын қорғау барысында. Бірақ сол құқықтарды өзі ұмтылып, мен құқылымын осыған, мен соны білемін деген. Мысалы қоғам белсенділері деп неге айтамыз? Өйткені өзі ұмтылған әйелді айтамыз. Сол үшін әр әйел бір жетістіктерге жетуге әбден мүмкіншілігі бар. Мен сенемін. Біз сіздермен біргеміз. Сіздердің бақытты болуларыңызға, сіздердің құқықтарыңыздың қорғалуына барынша күш саламыз. Бізге сеніңіздер. Әйел адамдардың бақытты болуы енді өзінің ішкі жан дүниесіне байланысты деп есептеймін. Құрметті қыз-келіншектер, бұл арнада біз сіздердің өмірлеріңізге қатысты мәселелерді талқылаймыз. Біздің YouTube арнамызды тыңдап, өз пікірлеріңізді, сұрақтарыңызды комментарийларға жазып отырыңыздар. Өздеріңіздің бастарыңыздан кешкен оқиғаларыңызды жазуларыңызға болады. Бұл талқылау әр апта сайын шығатын болады. Және бәлкім біз сіздердің араларыңыздан да осы студиямызға қонаққа шақырып сұхбат аламыз. Келе жатқан мейрамдарыңыз құтты болсын. Аман сау болайық.